Қайырлы таң, достар. Біздің таңымыз осылай басталуда. Осындай әсем табиғатқа тамсанып отыра бергім келеді екен. Бірақ та мен сіздерге кішігірім шолу өткізгім келіп тұр. Біз Жоңғар Алатау бөктеріндегі орналасқан досымның демалыс орнындамыз. Осындай ас үй, шале стилінде соғылған. Мына аюдың көлемі айтуға тұрарлықтай екен. Мына жерде антилопаның терісі, зебра. Қаншама еңбек жатыр. Бұл жерге жалпы жеңіл машинамен келу де оңайға соқпайды. Осындай көрініс Жоңғар Алатауы. Мында тағы бір трофей, бұғы бар екен. Жалпы керемет демалыс, әдемі өтіп жатыр. Бұйыртса осындай сапарларға бірге шығайық. Күндеріңіз сәтті өтсін.